Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін менде лук, жемпір және де джинсы. Біз универге келдік. Бүгін бірінші күн, 20 қыркүйек. Мен вообще былай өмірде көп айтып жатыр. Потому что раз адам ауырса, оны организм распознать етеді вирусты деп. Білмеймін, бір алла біледі ғой, бірақ айтып жатыр. Сөйлемді енді сақтап жүрмін. Мен де қойы. Мен мыналар ғой үлкен көрсетеді қаршы. Самом деле мне андай. И өзі сондай ғой. Белім андай не көрсетеді. Құдай бүт көрсетеді. Міне сол. Біз екі жақтан да видео түсіріп жатырмыз. Вообще мына жақта да, ана жақта. Бәрек. Senin olsun şaşlarım Bayılıp beni tasladı Eğer kasımda bolsam Mağan gerek başka gün Senin olsun şaşlarım Beni bayılıp git tasladı Bana gerek çok başka Ben bayılıp Biz bugün универге келген еді үшінші курс атануымызға байланысты. Үшінші курс атануымызға байланысты бүгін кафеге келдік. В общем, сен сөйлеме деймін, үндемейсің. Жүзін сөйлесең қарап отырмын. Она кстати, не отходит в поле. Очень из кафеги. Очень из кафеги келдік. Кафеге келіп заказымызды күтіп отырмыз. Мен салып қойып жүрмін. Салып қоямын бәрін. Сен де саласың ғой, ничего. Көрінбей қалады не істеп жатқанымыз. Не, әдемі тұр. Өстіп отырмыз. Әрбіріма шағып беріп отыр. Қиғанай. Ой, рахмет. Не дейт. Осындай куриный шашликқа заказ бердік. И турецкий чай. Ты словно сон, в нем я тону. О, ангел мой, тебе пою. Пирожные с мороженым. На клубника екен. Он негде келген болады. Бүгінгі күніміз күшті өтті. Нағыз жарады. Үстінде дым жоқ. Сәлем достар, қалайсыздар? Біздің ені университет. Мынау бірінші этаж. Такой. Ана жақта бізде ту бар. Екінші этаж. Үшінші этаж. Бізде екінші этажда асхана бар. Асханамыз осындай.
олар санаторий ма бір жағынан Лисаковск па бір жақта қателес енді кішкентаймын мен ол кезде 3-4 ма 4 болсам и ата мен әже мені жаңағы тетялар мені қалдырып кетіп төмен ол жаққа қашып кетемін и есімде да бір былай автобустар жақта Иду ночь лунная, о тебе думая, как найду я тебя, ты моя милая. Иду ночь лунная, о тебе думая, как найду я тебя, ты моя милая, ты моя. Ты моя милая, ты моя. Қазір бізде айлық есептік көрсеткіш қанша? 2917 Оқудан шықтым. Так, ену. Мен қазір жұмыстамын. Жұмыста қазір документтерді тігіп отырмын. Бізде нотариусте документ тігеді және де доверенность, согласие, купли-продажа жасайды. Біз кеше сол купли-продажа жасаған болатынбыз бір фирмамен бірге. Және де солардың согласиясы, купли-продажасы өте көп. Яғни сондай делалар болады. Нотариустен 46 беттен тұрады согласие. Және де доверенность тоже 33 сондай беттен тұрады. Соларды енді қазір біз осылай тігіп шығамыз. Тігілгенін көрсетейін қазір сіздерге. Тігілгені вот осылай. Мына жаққа печат қойылады. Печатпен кәдімгі печатный қылып жасап шығарамыз. Вот так. Менің жұмысым осы. Бүгін бізде қазір мен нотариустегі әпкем келген соға дейін әңгімеде тұрайын сіздермен. Бүгін сабаққа барды. Сабаққа барғаннан кейін бізде үш бар не болды? Международное халықаралық жеке құқық болды. Потом азаматтық құқық болды. Бір қызға айтайын, азаматтық құқықтан апай сұрақ болды. Бір айлық есептік көрсеткіш қанша? Бір айлық есептік көрсеткіш 2917 теңге МРП деп аталынады орысша. Сонымен сөйтіп айтсам, айтады ғой, штраф төлегендер ғана біледі, оны дейді. Мен вообще штраф төлеген емеспін. Но андай смех болады ғой, бір андай бір түрлі смехтар болады. Сөйтіп күлгендердің да. Но бір түрлі сеніп қалдым, өйтіп айтпау керек еді деп ойланып қалдым. Вот так. Сосын потом ойланып қалдым. Апай неге өйтіп айтады? Сонда только штраф төлегендер ғана біле ма? Қолымнан ұстап ұшам десең алысқа, сезім зымырап құлаштайды ғарышқа, дәл осы тұста жақында емес алыста, болғаннан соң ғашық. қолымнан ұсташы, Қолымнан ұсташы. Сәлем достар, қалайсыздар? Менің YouTube каналыма қош келдіңіз. Жаңадан қосылып отырсаңыз тіркеліп кетіңіз. Менің видеом ұнап жатса, онда лайк немесе дизлайк. Сіздерге бәрін басуға рұқсат етемін. Және де тіркелуді
галочканы басуды ұмытып кетпеңіздер, себебі менің видеом сіздерге ылғи көрініп тұру үшін. Менің видеомда қызықты оқиғалар болады деген ойдамын, және сіздерге де қызықты болады деген ойдамын. Қазір сағат 9 болды. Бүгінгі универге барып, жұмысқа барып, бәрін бітірдім. Енді ертеңгі күнге менде дайындық. Қазір мен қылмыстық іс жүргізу бойынша сабағыма дайындаламын. Сіздер мен туралы білмесеңіздер, онда мен юрист мамандығында 3-ші курс студентімін. Мен ЕНУ-да оқимын, Астана қаласында. Егер сіздерге ЕНУ туралы бір ақпараттар керек болса, онда сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамын. Достар, менің видеомды соңына дейін көргендеріңе көп рахмет. Және де менің видеом ұнаса, онда лайк басыңыздар, және де комментарий жазып кетіңіздер. Егер ұнамаса, онда дизлайкты басуға рұқсат беремін сіздерге. Және де менің өмірім сіздерге қызық болса, онда менің инстаграмыма өтсеңіздер болады. Жұлдызай Талгатовна, астына описанияға белгілеп кетемін. Келесі кездескенше.